Ақмола облысында тасқынға тосқын болған жандар марапатталды. Бірлік мерекесіне орай өткен шарада өңір басшысы жұмыла жұмыс істеген құтқарушылар мен полиция қызметкерлерін, еріктілер мен бизнес өкілдерінің еңбегін ерекше атап өтті. Гуманитарлық көмекті жинап үлестіруге атсалысқан ассамблея мүшелері де назардан тыс қалмады. Сондай-ақ салтанатты шара барысында тасқыннан зардап шеккен екі отбасыға жаңа баспана кілті табысталды. Толығырақ әріптесім Абзал Балтабаев айтады. Бұланды ауданының штабында гуманитарлық көмек жинауға көмектесті. Марапатқа ие болғандардың бірі Ағзам Абай. 5 жастағы бүлдіршін Бұланды ауданынан келген. Ағзам жан-жақтан жиналған гуманитарлық көмекті таратуға үлес қосқан. Ағзамның өзі мінезі сондай, елге көмектесем дейді, үйде де маған көмектесем дейді. Гуманитарлық көмек келгенде біздің районға папасын жұмыстан шақыртып алды көмектесуге. Ағзам бірге барған, сонда үлкен адамдармен, үлкен жігіттермен бірге өзім тасыйым, өзім көмектесем деп талпынды. Папасы қарсы болған жоқ, солай көзге түсіп қалды. Қазір қарғын судың беті қайтты. Уақытында жүргізілген жұмыстың нәтижесінде 100-ге жуық елді мекен қызыл судан аман қалды. Ал тасқыннан зардап шеккен жандарға біртіндеп баспана беріліп жатыр. Облыстық ассамблея мүшелері де жылу жинап, су басқан аудандарға гуманитарлық көмек жіберді. 140-тан артық этносты тұрып жатыр. Олар да сыртта қарап тұрған жоқ. Жүректен жүрекке акциясымен барлығы өз үлестерін қосты деп ойлаймын. Ақмола ассамблеясы жанынан зардап шеккен адамдарға көмек жинау штабы ашылды. Зардап шеккен аудандар мен қалаларға 250 миллион теңгеге жуық 150 тоннадан астам гуманитарлық көмек көрсетілді. Ақмола облысында 100-ден астам ұлт пен ұлыс өкілі тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Бірлігі жарасқан өзге этнос өкілдері өңірдің дамуына да сүбелі үлес қосып келеді. Абзал Балтабаев, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан 24 кезет.